Сәлем! Сіздермен бірге Сандуғаш және менің қызым Амина. Амина 9 жаста. Я, Аминка? Амина, қазір біз екеуміз не айтамыз? Біз екеуміз біздің BSC компаниясының пасталар жайлы айтамыз. Солай ғой, ә? Неге десеңіздер, мен енді бүгін Аминаны жаңағы қатыстырып отырмын бұл видеоға, сұрап та отырмын. Амина айтып берші деп өзінің сезімін айтқысы келеді. Неге десеңіздер, қараңыздар. Біз BSC-дің 5 пастасын алып отырмыз. Енді оған үлкен бір себеп бар. Өйткені бірде үйде бұл пастамыз бітіп қалды. Оған дейін басқа пасталармен пайдаланып жүргенбіз ғой. Бірақ мен сол кезде байқамаппын Аминаның әрең сол пасталармен тісін тазалап жүргенін. Енді мына пастаны алғаннан кейін Амина кәдімгідей мама мына паста ұнайды деп жүретін. Сосын бұл күндердің күнде бір рет бітіп қалды. Келесі заказым келгенше бір аптадай өтті ма, сол кезде Аминканың қиналғанын көрсеңіздер. Солай ғой, солай ма, Амина? Амина, саған несімен ұнайды BSC-дің пасталары? Ұнай ма, ұнамай ма негізі? Ұнайды. Сен паста бітіп қалған кезде мамаға не айттың? Басқа пасталар үшін ұнайды. Айтпақшы, мен Колгейттің да, Блендаметтің да, жалпы бұрын тұтынып жүрген пасталарымыздың бәрін жаңағы алып бердім, детскийлардың да, басқасын да, аптекалардан да алып бергем, бірақ ешқайсымен тазаламай қойды. Сосын бірден құрсын бір паста бітіп қалғанда екіншісін тағы да күтіп отырамыз ба деп бірден сразу 5-еуіне заказ бергем ғой, міне, көріп отырсаңыздар. Енді дәмі өте керемет, балаға да бала алдай алмайды, бала ойындағысын айтады. Менің, мысалға, қазіргі бала ғой енді менің қызым, бұған ұнап тұр. Ал менің бала кезімдегі пасталар, мысалы, зубной порошок, осы пастаның дәмін елестетеді маған. Мен кішкентай кезінде зубной порошок деген болатын, домалақ ыдыста, соның дәмі тура осы біздің пасталарымызға келетін. Енді Совет өкіметі кезінде сіздер білесіздер, көп нәрсе табиғи таза болатын. Ал енді мынау BSC компаниясының, Франциядан келген компанияның бұл көріп отырғандарыңыз тіс жуатын пасталары. Сондықтан сіздерге де алуға кеңес береміз. Бұл отбасылық паста деп айтсам болады, семейні бәріңізге тазалауға болады. Біздің Аминочканың сондай қатты ұнатқан компаниядан ұнатқан өнімі. Сіздерге де кеңес береміз, Амина? Сонымен саған дәм ұнады ма, несі ұнады? Дәм ұнады, көпірмейді. Көпірмейтіні ұнапты, айтпақшы, көпірмейді. Онша көпірмейді. Сонысы қайтта наоборот ұнап тұр ғой біздің балаға. Сол, так что рахмет сіздерге, біздің пастаны қолданыңыздар. Бұл қандай паста, қызым? Жоқ, қандай компаниянікі? BSC. BSC жақсы компания ма? Неге? Менен естігенін айтады бала, натуральный дейді. Ал енді өзінің сезімі шынымен өте ұнатып тазалап жүр бұл пастаны. Мамаға ұнай ма BSC компаниясы? Неге ұнайды? Мама ақша ала ма BSC компаниясынан? Қанша алатынын білесің бе? Қанша алатынын біздің компания, мен структурама қосылсаңыздар, мен айтам, жеке өздеріңізге. Шынымен жақсы ақша алып жатырмыз. Бұл енді басқа видеоның әңгімесі болсын. Бізге қосылып жатсаңыздар, әрине танысамыз, араласамыз, бәрін де айтып берем жекеде.